Тико бағаларды қазір қойып тастаймыз. Баға қоя беріңдер дегенсің ба? Мен айта берген. Муха да жақсы айтты негізі. Қызық. 3 қоямын десе. 3 қоямын. Сен де бәрі сол болмайтын жерден деді. Қадалған. Кіріз деп отыр, Не жетпей қалды саған? Не жетпей қалды? Англияның, Англияның нелері бар ғой? Хьюстон у нас проблемы. Ондай адамды продвигать етуге болмайды, бірақ Бауканы продвигать ету керек. Сол үшін 5 қоям Баука. Ата бауды ғой. Осы ауылда қалам мен. Өздерің кете беріңдер қалаларыңа. Керек жоқ маған Google дегендер. Құртыңдар деп. Тико как будто ана айтты, Баука кішкене қызығырақ айтшы деп. Иә. Ал енді перемена деп. Не әңгіме, не? Батас айлеш қайсыздар? Уф, мен жетем дегенше. Алсы екен сахналарын депші. Келесі жолы сен бірінші жіберу керек та. Біз ана жақта шай ішіп алайық. Домалат жүру керек. Бірінші жіберіп, үлгермей артына тіреліп қалсақшы. Сонда да ма? Жика дейтін бар еді ғой. Бір нәрсе сразу, бірден активностьмен бастайық. Адамдар не әңгіме съемкасы қайда өтеді, не өтеді, қалай өтеді, соны білмейді екен. Сондықтан қазір бір видео түсіреміз адамдарға. Басталды ма? 1, 2, 3, 4, ау жыртық 3-ко. Барлығы сұрайды, не әңгіме съемкасы қайда өтеді, қалай түсіресіңдер деген сияқты. Сіздерге не әңгіменің тікелей съемкасынан сәлем. Мінекей, тілеген, Жика, Рус және көрермендер. Және де деп. Болды осыны түсіріп, ертең салам, бәрін совместный салыңдар, Жақсылайсыздар өше жалпы, нормалайсыздар ма? Нормально ғода бәрі. Так, осы 2026-ны депрессиямен бастағандар шапал қойып қойындар. Не депрессия? У дейтін, не депрессия ол? Неге депрессиямен басталды? Сенде қалай басталды? Менде өтті керемет. Неге оны сұрадың онда? Депрессиямен басталды. Айтарың бар ма дальше? Сен просто уже мақтанғың келіп жатыр ма? Мен қатты бақыттымын деп. Депрессиямен бастағандар шапалақ соқса. То есть қандай мақсатта сұрадың депрессияларымен? Енді жоқ, менікі енді шын депрессия дейтіндер шапал ұрындар. Көрдің ба, аз айтып алдың. Ақырын артқа кетіп баратыр ар жаққа. Жоқ, көрдің ба, өтірік депрессия. Аз айтып алдың емес, сен прям екі қатты настроениесі жоқ адамды алып подчеркивать етіп, оларды одан бетер терең тығып тастадың ғой. Жоқ, молодцы, біліп отырсың өзі настроениесі жоқ екен. Жоқ, депрессияда болса, скорее всего, шапалақ соқпаушы еді. Айны. Өйткені депрессияда емес. Мен депрессиядағы адамна шапалақ ұрдыш. Депрессиядағы адам, ол былай, депрессияда кім шапалақ соғыңыздаршы деп естімейді, мән бермей отыру керек қой кішкене. Депрессия деген кезде. Депр. Ол бұл жаққа келмеуі де мүмкін. Иә, ол в целом үйде, скорее всего, шайын ішіп, одеялдасына бейт. Егер сен депрессияда осы шоуды қарап жатсаң, онда вероятно саған аңсаған ұнамайды. Набала деп, мен сені түсінемін. Любой депрессия уақытша, короче, нормально проживи. Ничего сразу. Сосын Қайда қарап айтып И это пройдет. Камера қан жерде. Сосын бізде байқайсыңдар ма, самозванецтер өте көп қой. Иә, өте көп. Кім ол? Самозванецтер өте көп қой, андай өз-өздеріне диагноз қойып алады да, менде депрессия, менде биполярка, ондай өте аурудың түрлерін алып алады да, менде бүгін биполярка. Мен баяғыда сол биполярка деген ойлайтын бір андай аюға байланысты бірдеңе деп ше. Неге? Полярный. Биполярка деген аюлардың депрессиясы ғой, білесің бе? Пожалуйста. Саусағында май жоқ аюлар. Саусағында май жоқ. Қыста ұйықтай алмайтындар сол биполярка. Будильнигі көптер ма? Жаңа баяғыда Google'дан қарайтынбыз ғой, ол жақтан іздейсің варианттар туда-сюда. Қазір чат GPT бар ғой еще. Ол GPT-ға өз жөндеп түсіндіре алмайды. GPT примерно ұрады, сонымен шығады. Google'дан вообще ауру сұрамау керек, потому что Google'дан сұрасаң туберкулез қылып жібереді ғой сені. Чат GPT да кейде алдайды ғой. Байқамайсыңдар ма? Мен бірдеңе сұраймын ғой. Бірдеңе олай емес қой деймін. Біліп қойдың. Ол олай емес дейді. Сосын мен всегда любой сообщениесінде олай емес қой деп жазатын болдым. Жоқ, солай деп жазатын. Жоқ, алдама по факту айт десең, по факту айтады.
по факту айт деп жазу керек па не солай? по факту. Мен қазақша сөйлесем чат GPT мен молодец. Ал кім вообще бақытты осы жылды әдейі бастағандар бар ма? Ой, хорош. Мұндайлар бар ма, типа отырып мен арман өмірімді сүріп жатырмын ғой дейтін бар ма? Дейттің ғой сен. Жаңа кешегіде отырып ойлаймын да, мен кішкентай кезімде, оказывается, бүйтіп айнаның алдында бір күлкілі бір заттар монолог оқимын, короче. Айтамын, мен өскенде бүйтіп жұрттың алдында бір монолог оқитын адам болам деймін. Сөйтіп айтамын да, тұрады да, қой, ондайлардың ақша таппайды қазір, монолог оқитындар жолы қиын, қой тыста, басқа зат боласың дейді, короче. Мен отырамын да, кино қарап отырамын да, актер қалай? Айнадағы адам айтты ма, не қылды? Жоқ, үйдегілерге айтасың ғой. Мен атым Қожа. Ата жеңе айтасың, ата жеңе, мама папаға Андай, айтасың. айнаның алдында отырғанда, мен бірдеңе монолог оқимын, айнадағы тұрып. Ал егер оқымасыншы. Кино қарап отырамын да, мен актер болам деймін. Мен актер болам, сосын бірдеңе жұрттың бәрі мені танитсың, құрсын олар ақша таппайды, баяғы адамдар сондай болған екен, құрсын олар ақша таппайды, актер болу қиын үші, тыста сот боласың, бірдеңе боласың деп не істей берген ғой, оказывается. И қазір ойланып отырсам, мен киноға түсіппін, короче, и стендапер. Ол кезде стендапер деген жоқ қой. Менің арманым сол кезде стендапер болу керек екен. Еще ақша таптың. Нормально ол темаларда. Стендап комик. Шүкір. Ол кезде стендап комик деген жоқ еді. Стендап комик деген жоқ. Монологомик. Монологомик. Кім бұл, ол қалай, ол кім екен ай деп ойлайтын, оказывается, армандай беруге болады екен. Кішкентай olan арманы өте күшті зат екен. Тамаша. Қай киноға түстіңіз? Қай киноға түстіңіз? Ұялам бірақ оны айтуға. Ұялам. Жоқ, кім ғой? Доспехи Богада сіз білесіз ба? Любой Шанхайский ана Джеки Чан киносына таяғы жүрген любой жігіт сіз емес па? Сіз емес па, бедедің? Бір рет істеңізші, бір тізеңізді ауыртып алып. Қатты. Ұқсайын ба? Ктоядағы сіз ғой, шөп жеп қойған. Алиэкспрессте Джек Ма деген сіз емес па? Бәрін ұстатамыз да сөйтіп. Сол мен, короче. Жоқ, қай киноға түстің енді айтшы енді. Жоқ, шынымен Доспехи. Өз өміріңнен не аласың ба? Жоқ, мен Бұлбұл деген сериалға түскен 7-ші каналда. Ол кезде Бұлбұлдың рөлін ойнадым десе. Жоқ, мен қазіргі келіншегім, ол кезде қызым ғой, исполнительный продюсер болып. Тұра тұр! Кукук емес, ағаштан сол. Шүкір. Шүкір. Руслан, неше рет шүкір дейсің, сонша рет өмір сүрем. Шүкір. Дагаза айтып тастайық әзілдерімізді. Күшті, сен әзіл болады маған. Келіншегім ол кезде қызым... Ол кезде қызым исполнительный продюсер болып бір компанияда кино түсіретін. И сояқта бір жат жазып жіберді, мені главный рөлге нефтема тығып жіберді. Через постель кірдім, короче. В натуре через постель кірдім ғой бірінші неме. Не соншама? Мен сүйдойды ойладың ба? Сөйтіп, главный роль ойнап шыққам, еще музыкальный продюсер болып, еще айтқан, бұл сериал Қазақстандағы ең бірінші мюзикл сериал болады деп. Бұлбұл деген сериалды көргендер шабуыл құрсыншы? Жоқ қондай. Өзіңіз де көрмегенсіз ба? Мен өзім оны монтаж кезінде қарағам, біз өте ақша жоқ продакшн болдық та. Ешінші канал даже ютубтан удалить етіп тастады оны. Түріңді көрейін деп едім, хотя бұл телехикая, барлық бөлімдер, телесериал дейді. Кетші бар ма не? Болды, көру керек қой. Болды, о досым қарап, ревью түсірем о. Ё-моё. Рецензия жазу. Біз датаво ақшамыз өте аз болшы, массовка жоқ. Мен универде ағай болып ойнаймын, короче. Түрі бәріне ұқсас қой деп түсе берінді өзін. Сондай, датаво не болды, адам жоқ болды, массовке ақша жоқ болды, что бір серияда бір геройды ұрып отқан бала, екінші серияда уже соған бүйтіп балет етіп отырады. Давай деп. И бет бояйтын апай бүйтіп амал жоқ, ең соңғы серияда председатель жюри болып ойнады. Ең соңғы серияда мамасы болып шығады деймін. Бұлбұл болып шығады сол кезде десе. Бұлбұл, оны осы күшті сериал екен, может орыстарға сатып Давай, орысша аты да бар менде. Қысқа идеясын айтшы, сериал не туралы жалпы, қысқа? Сериал Руслан деген жігіт.
мен ғой. Иә. Ағай, короче, универде ағай, и ол Америкаға барғысы келеді. Сіз өзіңіз жазғансыз. Сценарийде. Сценарийді былай бүйтіп жазып бүйтіп Шалқарский емес пе? ертең осыны түсіреміз дедім ба? Сосын еще келіншегі 2 қабат. Мен келіншегім 2 қабат болып ойнап еще сол жақта. Мен қызым деп қоямын, келіншегім болған екен ол кезде. Жоқ, ол жазып отқан кезде байқамай, жоқ. Бірінші 2 қабат кезіңізді білмейсіз ба? Мен 2 қабат келіншегім, мен 2 қабат әйелім болып ойнады, в общем. Мен өзім болып ойнадым, Руслан болып. Дым өзгертіпсіздер ғой, иә? Дым өзгертпегенсіз ғой. Америкаға барғысы келеді. Сосын директор тұрады да, онда сен біздің факультеттен адамдарды жинап, какой-то бір состязаниядан өлең айтудан ұтсаң дейді да, сені Америкаға жібереміз дейді, короче. Менің ойымша, мына сериалға сендерге массовка жинауға ақша болмаған емес, просто адамдар түскісі келмеген. Скорее всего. Ужас тілеген, неге шындықты айтасың? Мынау күшті сериал, идеясы ұнады маған. Осыны орыстарға сатып жіберейік. Мен орысша атымды уже придумал. Это. Бұл. Бір отырып. Сол кино демекші. Міне бізде Жека Малай фильміне түскен. Малайды көргендер бар ма, көргендер? Мен көрдім. Қалай, ұнады ма? Өте қатмады. Ұнады ма? Қинаған кездері ше? Нейсің? Ұнады. Ұнады ма? Керемет. Жоқ, күшті ойнағансың. Негізі күшті ойнаған ғой, Жека. Өзін ойнаған. Мен былай кішкентай кезімде тоже анау рэпті қатты тыңдайтын да ойлайтын бірінші рэпер боламын дедім. Потом бригаданы көрдім. Кімде үйде андай кассетамен болушы еді ғой баяғыда бригада. Бір пачкада 2-3 кассетадан бүкіл бригада сериал, криминалдық бір группировка туралы сериал. Ол жерде Саша Белый деген ең главный герой. Қой, бригадан білетін шығарсыңдар? Бәрі білмейді, көрдің да? Фил, выходи из машины, бегом! Саша Белыйға сағатта қарайды. Ана қыста келатады ғой. Ана машина тек за вас, пацаны, за вас, ребята, как стеной. Тык-тык дейді да. Анау, я тоже. Пчела, мы тут все не глупые пацаны. Пацаны, мы с 1 класса вместе. И за все, что мы делаем, отвечаем по отдельности. Мә, жатқа білетін мо соны сөздерді. С черными рабо... Бүкіл сериясын айтып берсеңші. Сол, ностальгия. Сол фильм, я? В общем, сол сериалды көріп, мә, анау ішіндегі сөздерін бәрін жаттап, шандай. Мә, бұл не деген кино? Болды, мен де Саша Белый болам дедім. Никак келмейді ғой, ә? Жека черный. Черный десе, черныйға да келмейсің ғой. Жека полный. Жека қоя сал. Жека полный. Жека полный. Байқандар, Жека полный келатыр. Қасында. Сэндвичтарын тұғындар. Қасында аралық досым болса. Алибек пустой и Жека полный. Алибек пустой мен Жека полный жатыр, байқандар. Қана жер пустой и полный қыз жер мүмкін. Сөйтіп соны көріп алам да, еще мен папам бандит етін. Ол кезде как раз түрмеге отырды. Бригадан көрем да, папаға звондап. Сен папаң бар ғой. Бүкіл выпуск бойы түрмеде отыр ғой. Түрмеге отырып шығады ғой. Жоқ. Сен қанша выпуск болды? Бүкіл выпуск. Жоқ, бір рет кірді да, сол отырып жатыр ғой. Әлі бағана кірген. Сен каждый выпуск бүйтіп папам бүйтіп шығып келдейін деп отыр да, сен кірді дегеннен қайтадан бүйтіп кіріп кетіп жатыр ғой, қайта. 6 жыл ғой, 7 жылдай отырды. Сосын? В общем... Сонда 7 жыл выпуск түсіре берсек, 8 жыл уже... То есть уже айтпайсың ол. Я тілеген. О, міне. Бізге ответ қайтарады үйреніп жатыр Жека. Баяғыда бүйтіп. Мен просто аңсаған сияқты істеп жатырмын. Осы керек. В общем, папа түрмеге отырған кезде, папа да сондай андай не етін ғой, криминальный етін. Папаға звондап, папа, как там? Деп жаңағыдай по-бандитски сөйлесіп, папа, мамаға берші дейді, мамасы. Мынау жынды оқып қалған ба? Маған неме? Мама тұрады да, сенен үйренгенді да маған не дейсің деді. Қайттан трубканы маған береді. Как там, общак, нормально там, анау-мынау деп әңгіме айтасың. Бригадан көрем, кәдімгідей.
дәу папаның пиджагын киіп келем ғой мектепке ше андай өткені белый бір плащ киет бір саған кішкентай болып тұр. мен сондай болам деп көтің құшан саған кетіп бара жатырмын короче қап қара дәу пиджак киіп алам мектепке қарай өйстіп короче өзімді крутой сезініп келем да қасымдағы 3-ші класспыз ойлашы қасымда 3-ші класста плашпен жүрсің ба? ей Жындыға ғой. Соңынан Ойлашы, просто плаш кетіп бара жатыр ше. осы ғой соңынан неге бірінші класстың 2 классын плащ емес тупой папаның костюмі деймін папаның Костюмі. Алдар аспан болып тұр ма? вообще тупо көрінеді ғой тука секілді қолымды да шығара алмаймын ғой ананың қолын аяқта главное ұзын болса болды ғой мен логикам түсіндің ба Просто 5 жылға кетіп бара жатыр. бүйтіп келем қатайып алып келем ойлашы мектепке балдардың мектепте класста бүйтіп отырамын мұғалім тыңдамаймын мен системада емеспін деп это тоже все менты школьник в законе 3-ші класста бүкіл балдарды жинаймын да бізге бригада болу керек деп айтамын мен белый болам деймін сен фила сен пчела сен космоссың аналар не деп мен айтамын анау классқа барамыз мен общаться етемін да ақша жинаймын деймін вот Мынау жындай не? 3-ші класста да? Классный фондты жинайсың. сөйтіп барам да тыңдасай сен В классына барам басында сендер короче бүгіннен бастап 10 теңгеден жинайсыңдар бәрін ертесіне кәдімгідей келіп 10 теңгеден жинаймын жоқ десе бүкіл қалтасын тексеріп секіртіп жинаймын короче бәрінен ақша алып аламын сөйтіп молодцы бүгінгі жұмыс бітті бара беріңдер деймін да барамын да өзіме бір сникерс сатып аламын сол тірліктер жақсы жүріп жатыр Криминал. бұны күшейту керек сияқты Саша сладкий болып кетті десеңіз. Саша сладкий. сен Саша Белыйсың ғой мен ойладым бұл енді Саша Белый болғаннан ойладым мен барлығынан ақшасын жинап барып сүт алған шығар деп жоқ андай бөлісу жоқ қой түсіндің ба бәрін жіберіп өзім сникерс андай дәу нелер пирожкилер сатылушы еді ғой лакомкалар солар жеп жұмыстар жақсы жүріп жатыр тоймай қалдым бюджетті көбейту керек сияқты келесі классқа тиісу керек сын ертесіне қайтадан ақша жинап жатқанда бір старший классник бар еді Куба деген бала сол өтіп бара жатып Жека красавчик гоп стоп жасап жатсың ба дейді да иә деп қоямын ғой мен түсіндің ба молодец деді да кетіп қалды ол түсіндің ба ойындадым жоқ ертесіне мектепке келсем полиция ағай тұр короче мен қараймын да все пацаны время пришло деп қоямын Сағатын шештің ба? Балама бересің. Время пришло дедім. Жігіттер, қазір ештеңе мойындамаңдар деп қоямын. Болды. Бірінші баланы шығарады. Бұл бәрі ол дейді, короче. Мен тұрамын да, ема, вот вы терпелые деймін, короче, кетіп баратырмын. Түсініп атқан жоқпын, бұның бәрі жаман екенін түсіндің ба? Болды кино, мен кинодан көріп қайталап жатырмын. Анау классқа кіргізеді, аналардың бәрі тізеліп тұр. Жеңіс бізге келіп ақшаны алатын. Они тоже меня предали деп ше. Сумка тастықызып қоятын оларға ойлашы. Үйге келем, мама үйге келеді. Мама қарасам, мама жылап жатыр ойлашы. Мама не вот десем, тағы да бір бандит өсетін болды деп жылады. Ё-май, мен содан жаман болып қалдым да. Сосын болды, мектеп бітті. Андай жыл болады ғой. Бір жазда бәрі өсіп кететін жыл болады ғой. Иә. 7-ші класстың жазы ғой. Қыздар бойлары ше сразу бит кетеді ғой. Анар 11-ші класстарға сынып. Иә, қыздар енді артық кетіп қалды. Вообще сайыста жоқсың ғой сен. Қыздарға жоқсың ғой сен жалпы. Алдыңғы жылы андай сызғы бар капрон киіп жүрген қыздар. Деп өзінше болып. Иә, андай. 11-ші класста жетіп алдық қой. Иә, в общем, сол жазда сен ана гүлге дамага цветпей қойсаң бола ма? Қалап тұрған жоқ ша сен тискенді ана гүл. Қой бізде бұл гүлмен отношениеміз баяғыдан живой выпуск болды, дамага цвет отқан жоқ. Сен мына жер сарғайып уже быт шығып. Маған да осындай бір гүл беріп қоясыңдар ма шұқылап отырай? Артыңда тұр ғой. 12 выпуск болды ма не но? Иә. Вообще байқамаппын. Психологқа барды өткенде, он мне Прикинь, мен мынаны бірінші Аңсағанмен сөйлесең жарты орысшаң жұтып алады ол. Валдемарттың қазақша версиясы. Мен жұтып алатын сияқты. Твои русские слова у меня? Эй, парень, не глупи.
Положи оларды жерге. Напыл? Жоқ, в общем, мынандай болады, жаңағы мен сөйтіп сол жазда бәрі өсіп кетеді ғой, түсіндің ба? И мен келем да, яна бүкіл ақшаны алған балдар келеді да, Жека жүр паразам деп шақырады ғой. Дұрыс болыпты. Резко достасып кеткенсің ғой бәрімен. Досым, қалай паразам шығамыз? Досым. Тем более паразам болмайды Өзгерткенсің ба ғой. дей бәле? Паразам болмайды ғой, тем более менімен төбелессең екіге бір болып қаласың ғой. Қалай буллингтерге қалай қарап жатсыз? Буллингке қалай қарап жатсыз? Жоқ, ол жерде еще ұстап алған кезде білесіңдер ме қандай отмазка айттым? Мә, қалай отмазаться етем, болды, бәрі жаман болды, мектептен шығарады қазір. Қазақша мектепке түсіргені 15-ақ минут қой. Мен орыс деп айтатын, кликухам орыс етін мен. Мә, Жека орыс келе жатыр, тиіседі бізге деп, прикинь. Сөйтіп кәдімгідей басында гроза болып жүргенсің ғой. Гроза. Бір айда авторитеттің бәрін жоғалтып алды. Завуч ұрсады да, мен тұрам да. А мені Куба деген бала істеткізді ғой бұны деймін ғой. Йо, Куба, жаңа ғана молодец деп кетіп еді саған. Қалай Куба деген бала? Кубадан ұят болды. Стек болып стоп, молодец деп кеткен ол маған дедім. Мен содан қорыққаннан істедім дедім. Сол Кубаны кабинетке алып келді. Сен не деп жатсың, мен сені танымаймын да ғой дейді, короче. Молодец деп айттың ғой ана кезде деймін ғой. Ужас. Сен қуасың ба деп. Сен молодец деп айтқансың. Осы дедім да кетіп қалдым. До конца ма? Сөйтіп оны учетқа қойыпты. Кейін кезестік мектеп, бұл ол бітіріп қойған мектеп. Кезестік кешірім сұрап оған. Кубадан ұят болды. Қаншама мықты боксшылар бар. Қаншама мықты бокс. Куба, братан, көріп жатсаң ренжімеш, қарғамаш. Сөйтіп жестко подставлять етіп. Сондай болған. Гнилой болғам ғой мен негізі. Бар екен да ондай. Бар ондай. Мен бригаданы көрген. Жоқ, көрген. до того қорқып кеткен ғой, прикинь, мама жылап жатыр андай. Болды уже конец света. Мә онда дедім да, Куба кетсін дедім. Молодец. Жәкен кеткенше Куба кетсін. 10 класс көрді ғой бұл. Біз де көріп қалайық та бір 10 класс дедім. Сен Саша Белый емес, Саша Грязный екенсің. Мен Саша Белый емес, бригадада Макспын ғой. Реально білетіндер айтады. Реально орыстарға ұқсайды екенсің. Кубаны кінәлі қып. Демей қойдар. Дымда біліп атқан жоқсыңдар. Жека кадрға сыймай қалды, бізде сіздерге айтатын затымыз бар, құрметті достар. Біздің бағдарламаны қолдап жатқан Easy қосымшасына кірсеңіздер, оны жүктеп, сол жақтан не әңгімені қарасаңыздар, біріншіден жұрттан бұрын 1-2 выпусты көріп жүресіздер. Екіншіден Easy қосымшасы көп көрермендер жинап, біздің бағдарламаны әрі қарай спонсировать етеді. Сондықтан, құрметті достар, Easy қосымшасынан да бір рет қарап кетіңдер. Не әңгіме жалғасын? Кім ма? Сол әңгіме бар ма вообще? Бар әңгіме. Ойбай, не ол әңгіме деген. Жека! Мен бригаданы көрмегем, көргем, бірақ ондай бізде плащтым болған жоқ қой енді оған. Явно ондай боламаймын. Орысша сөйлей алмайсыз, тем более. Бүйтіп, біз Ханжада жумоң. Ханжада жумоң. Иә. Сосонаға ғашық болып, жаңа Тайсон жек көріп, будук прикол ұстап, мопальмо, сондай нәрсе көріп. Алдаспан қылыш жазайын деп едім ғой. Алдаспан. Бізде ұзақ хит болып кетті мектепте Алдаспан қылыш деген. Алдаспан қылыш жасайық та деп просто сондай нәрсе. Не зат ол? Просто мопальмо деген ана жерде сол. Қарамаған ғой жумоң, жумоң қараған жоқсың. Жумоң қарамағансың ба? Как мы будем с тобой общаться? Жумоң көрмесең егер. Ё-моё, именно сен жумоңды көріп, далаға шығып, мен мопальмомын деп айғайлайтындай. Келсем ақше, түрлеріміз келсем ма? Пуйо елінен бастап танимын мен жумоңды. Конгура елін құрғанша дейін. Артасында Пекче елі бар, аны қанша елдер бар. Ол деген, жумоң, мен бар ғой, мен өзі атамнан қарағанда жумоң. Кәрістердің тарихын қатты біледі бұл. Оның папасы баласының сериалы басталып кетті потом одан кейін. Оған дейін біз Тәуіп Қожуынды көрдік, өте вайба ғой. Тәуіп Қожуын деген вообще төбелеспейді ғой. Нөл. Төбелесе таяқ жаққа қала салады. Мен Геракл көретім о кезде. Зена Геракл. Ойбай, Хонгилдон деген бар еді бізде. Ана ұры жас бит жүретін ше, Хонгилдон деген көрмегенсіңдер ме?
Хонгилдон көрмегенсіңдер ма не? Хонгилдон деген. Ыстығы я уже дальше уже чуть-чуть голубойский темалар басталып кетті. сен қатты терең кіріпсің иә бұл сериалдарға? Бүкіл Сериал непонятный. жоқ, 4-те барып саласың иә, 4-те басталады, көресің, келесің таңғы 10-да қайттан қайталап көресің ғой просто на свежую голову. Сондай айналып келіп корейский сериалдарды көре беретін. Сосын Ұлы ханшайым Сосоноға бөлек болды иә? Сұмдық басқа болды иә? Оған да сен Сұмдық дейді, сұмдық сен. Ана біз обычный каналдарда болатын ол иә? Бізде өзі 4-ақ канал еді ғой. Иә, Ол десе, бірінші канал, біріншісі бізде, жоқ, мені өзім каналдарымды айтайын, сендердің каналдарын білмеймін. Менде бір Қазақстан тұратын. 2 жоқ, 2 НТК тұратын. НТК? НТК кейін пайда болды, балам ау қойшы. Жоқ, НТК бар еді ғой баяғыда. Жоқ бет, онда 2 еларна, хабар Қазақстан еларна болды ғой. 3 еларна, 4 Евразия, 5 хабар, 6 быжырлап тұратын просто. 7 КТК. 6 быжырлайтын, 7 КТК. Бізде сондай примерно КТК-дан... Сен білесің ба, 7-ні 6-ға қойғыға болатын еді ғой негізі? Ол ондай телевизор емес ау, ол ондай. Бізде ондай. Ондай болмады бізде андай етін советский телевизор етінде андай кнопка алыстан көкем, асыл көкем бар да, андай қолынан любой нәрсе келе беретін көкелер болады ғой, осы істесінші осының қолы алтын деп сондай көкем да. Бір күні үйге келсем, анан тұрып қана ауыстырасың, пульті жоқ та. Бір күні келсем, балам мен пульт алып берші дейді. Көке, бұда пульт жоқ қой десем, тұр дейді. Қарасам, ұзын ағашты бүйтіп істеген да, ең соңында мынандай кішкентай несін шығарып, алыстан бүйтіп, сонымен ауыстырып атады ғой, ойлашы. Оған дейін сен бедің тірі пульт. Ауыстырып ке бар. Bluetooth пульт қой. Ауыстыршы дейді, күтеді. Қазір байғарап тұрсаң андай қызық қой, пластика көпсе жататын телевизордың жанында деген. То есть андай бұрында ана бұрайтын сынқалады, всегда сынқалады, сразу телевизор келді, уже сынып келеді ғой андай. Жанында пластика көпсе атрибут. Мен көрмеппін соның жөнделген түрін, всегда пластика көпсе де ғана көрдім. Мен прям көргем, кайфовать етесің. Потом пластика көпсемен бұрайсың, сондай ғой. Деп просто, вообще, анау бұрынға айт. Телевизордың арты мен қарным сияқты ма? Тағы бір выпуск жағдай жоқ әңгіме айтпай мен қалып қоймайыншы. Иә, онда. Сендерде мынандай телевизор еді ғой, мынандай шандай тонкий стенаға жабысып тұратын. Бізде ондай жоқ. Жоқ, тап енді стенаға жабысып тұрмаса да енді чық апармай. Цветной еді ғой, цветной. Чуть-чуть черно-белый қалдым, потом жайлап цветной болды. Пульті бар, базар жоқ, мынандай көті болды, андай пульті болды, бірақ цветнойдан басталды. Онда рус білмейтін бір факт айтайын. Айтшы. Пультіңнің сыртында күленкі болған жоқ қой. Просто пульт болды ғой, я. Біз сыртында 2 шорайты. Өмірі свежий болып тұру керек мынау деп. Ана 2 жылдан кейін ажасын ғой, қызыл кнопка, қызыл болып тұрады деді ғой. Мама мені үйтіп қатты бағаламаған шығар, ана пультті бағаламаған. Жоқ, ана сыртына целлофановый пакетті кигізесің да, скотчпен орап тастайсың, и оны дальше алмайсың, просто үстіне жалғап орай бересің. Ана қалың болып кеткен о жандай. Уже бір кнопканы бассаң, үшеу басылады. Ана бар еді ғой. Общий басылады ғой. Білесің ба ондай да? Скотч деген не екен білесің ба? Сынық нәрсені жабыстырып жөндейсің. Новый алмайсың, короче. Ана пультіміз басқа үйлерге барасың ғой. Негізі шешіп салуға болады оның сыртында. Басқа үйлерде сырты жоқ. Просто голый пульт жүреді ғой. Бірақ ана басылып қалған, бірдеңесі жыртылған, ана дауыс шығаратын, кіркеткен ішіне ана неғып басатын. Или сендер ондай үйлер бар ма? Е-май, ана неше вообще видео плеер келді ғой. Ең бірінші короче, кредит деген тема шықты. Бам, телевизор ауысты. Бам, видеоплеер пайда болды үйде. Магнитола пайда болды. Я, мектептен жүгіріп келесің ғой бейт. Мама, не істеу керек, мама, айтшы. Пол жу, тағы не істеу керек, тезірек айтшы. Бәрін бітіресің дейсің. Яны кассетам бәрін ашасын. Ауылда не керек емес кассета болды. Бәрін алып келгенсің. Я-мая, киноны көріп жатып ортасында фук, басқа нәрсе болып кетеді андасында. Ондай болатын. Случайно ұрынып көріп пендер? Жоқ, біз андай болған, менде кино көріп келатырсың, ортасы жоқ болып қалады барысы. Ондай да бар. Сосын DVD шықты ғой. DVD сондай темалар кайф еттім. Мен анау Джим Керридің комедияларын көріп, бір жылдай шизофреник сияқты жүрдім ғой. Мен содан қақуғамын ғой мен.
до конца хақ. Джим Керри, мен ойлайтын өскенде Джим Керри болам. Эйс Вентура сияқты прическа жасаймын да жүрем Африкада. Деп. мектепке солай бардым да, мындай балетный колготки киіп ақ Жо таразда өйтіп жүре алмайды. Көттен айқайладың ба? О, десе. Жақында көрдім, Эйс Вентураны көрдім, 2 жастың. И мен Джим Керри не үшін күлкілі екенін түсіндім, короче. Ол мысалы үшін мына жерден ана жерге дейін жүру керек па? Жол бойы күлдіртіп жүреді ғой, короче. Әйтпесе сөйлемейді да, просто жүріп өтеді. Әркімге бір тиіседі, ана бір тиіседі, бір былайына қарапсаң, кинода әшейін бір адам жүр өмірде. Просто жүрген жерінде приключение пайда болды. И басқа біреу сөйтіп істесе кринж болушы еді, соған болатын сияқты сол бар ғой, сөйтіп істеген. Страшно өлетін бар осы Джим Керриге. Просто сосын сен түрмеге папаға неге барасың? Ат не еді? Кездесуге барасың, короче, жылына 1-2 рет кездесуге. Оншама көп рет түрмеге бар көрмеген шығармын. И звондайды ар жағынан. Қалайсың? Жо звондамайсың. Оранжевый костюм жарысып тұр, басқа кино. Ондай оранжевый костюм. Телефонмен ондай жоқ. Оранжевый костюм. Джейсон Стэтхэм қасында отыр ма? Скоро қашып шығады. Бірге қашып шығыңдар. Сен Побег деген кино көрмеген жақсы болыпты. Бүкіл дүниеңе папаң отырған түрменің планын сызып, банк тонап, папаң жана түсіп, я тебя спасу. Прикинь? Канализациямен шығып, бүйтіп. Охранниктер келіп, ей, вставай деп, камераны ашып, көтеріп қалса, көрпе іші. Папа түрмеден қатты жоқ, папаң бүйтіп қаш кеткенде сен қыстырыспайды, қалқы қойғансың. Хорош, артынан пробкамен жауып кетіп. Ужас қой. Неге қандай олай әзілдер айтасыңдар сендер? Тілеген. Сен бастадың бұны. Мен... Оның бәрін істеген Куба. Куба гнайды. Мен кезінде сол Джим Керри сияқты киноға түскім келген. Мен андай... Ей, түрмен айтып бітпеді ғой. Болды, кешір. Басыма чып дальше кете беретін болыпсыңдар осындар. Все, болды. Құрмет деген вообще жоқ болыпты осындар. Кездесуге бардыңыздар. Кездесуге бардыңдар. Мен сыртында тұрмын. 8-15 минут. Малсыңдар осындар білесіңдер. Мен мақұл әкемнің құрметіне тыңдасаңдар болады. Я душу открываю вам, малдар. Айта берші сосын. Мен бүйтіп тыңдаймын. Джим Керриді көргем ғой. Сөйт соны көріп алып түрмеге барған папаға. Сөйт барған кезде өзімді Джим Керри сияқты ұстағам ғой. Как? И папаң қасында отырғандардың бәрі балаң кішкене біртүрлі екен деген ғой. Сөйт папам мамаға ұрысқан. Сосын? Болды, сол әңгіме дәмін кетіріп тастады. Негізі күлкілі әңгіме етін. Да. Они обесценивают меня. И что ты чувствуешь? Одан кейін маска деген киноны көрмегенсің ба? Екі көзім деп тіліне. Тілімен дорожка төсейді. Тілі қалсын көкедетін еді ғой. Түрмеге папаңа сары костюммен барған жоқсың ба бұлайна? Мен әрі шыл отырам. Көздер бейт. Яғни көзі, тілі мына жерде өзі ар жақтан басқа қыздар. Сондай еді ғой. Маска. Ай. Десің сәл деген. Айта берейін бе енді? Адам емес екенсіңдер. Менікінді объяснить етеді қазір. Бірге бір болсын. Ол саған өтпейді да ғой, несін объяснить? Мен настроением түсіріп қалам. Короче, мен тоже киноға түскім келген ғой. Киноға түсу дейтін. Мен ойлайтын, бұрын оңай деп. Кейін мен уже чуть-чуть бертін кере, мені кастингтерге шақырады ғой. Сөйтіп, анан ойна, мынан ойна деп айтады да. И мен айтамын, ойнай алмаймын мен деймін ғой. Мен өзімді ойнай аламын. Типа, болды. Басқа адамға пародия істеу дейтін. Өте қиын нәрсе ғой, типа. Серьезный баланы ойнату дейтін. Екеуміздің арамызда болды, тоқтатылды бәрі. Вообще келмейді ғой, әртіс тізімге. Мен айтамын, мен 2 рет барам ғой, отказ дейді. Конечно, отказ, мен ойнай алмасам алмайсыңдар ғой жүрге. И мен андай уже шақырған кезде мен айтады. Маған ұқсайтын адам болса, вот осыны ойнай аласың. Сен басқа ештеңе қолыңнан келмейсің. Сен сияқты далбандар жоқ қой басқа бұл өмірде. Ты один штук такой. Жақында бір киноға түстім. Серьезно.
осы выпускпен қатарлас шығып қалатын шығар сол күз көктемге қарай. И ол кинода мен аңқау баланы ойнаймын и андай просто аңқау дым білмейтін бала. Мен айттым тема дедім. Болды, осындай рөлдерді ойнай аламын. И андай маған задача да берген жоқ та, просто бүйтіп келесің да бүйтіп жүрсең болды дейді. Мен бардым да бүйтіп жүрдім. Реально сөйтіп жүрдім мен бүйтіп. Ана қасымда актерлар бар, вау деп бүйтіп күштеп ойнап, сөйтіп түстім. Күш шығады. Сен не кино түсірген түсініп кеттің ба әйтеуір? Ужас киноға түстік қой. Ужас комедия. Хоррор комедия. Комедия хоррор. Хормедия. Шығады скоро. Мейрам кино студиясында десең. Қандай кино сөйтіп? Атын білмеймін. Каждый раз бірдеме фильм, бірдеме чық дегенде каждый раз атын айтады ғой. Жо, ол кезде андай просто типа андай өтірік аты болды да. Оны ашын атын білмеймін. Рабочее название. Ты не знаешь название? Жоқ, ол кезде Өзің киноның атын білмейсің ба түскен? ойлаймын мен бір қандай кино түсіп жүрген дейді. Не бүйтесің? Жоқ, ол кезде Үйге барып ойланып кел. плюс менің тағы бір киноға түскен мен «Женатый холостяк» деген орысша сөйлейтін киноға өзі 3 орысша сөз жаттап алдым да. Официант болып түстім да. Вот это дейтін сөзім, бір сөзді 3 рет қате жіберген сол бір сөзден. Ана бір еще конфетти атуым керекпін ғой мен. Конфетти? Конфетти дейтін күх деп ататын да. И өзі бір-ақ штук беріп қойған маған. Бір-ақ кадрмен айтасың да бүкет жарасын деген сияқты сол кезде. И мен ана сөзім ана бірдеңе можно еще раз, бір-екі рет сөйтіп түсіремін. Ага, болды. И соңында бүйтіп қараймыз ғой, короче. Сөйлей алмағанмын ғой мен бар ғой. Вообще дұрыс емес ойнап тұрмын ана жерде. Сөйтіп маған режиссер айтады, хочешь еще раз дубль сделать? Мен айттым, нет дедім. Зачем? Тағы да қиналып болған. Осылай кете берсін дедім. Сөйтіп ана жолы Эйр Астана, ана жол емес, примерно бір жылдың шамасында болған. Эйр Астанамен бүйтіп ұшып баратсам, бүйтіп қасымда бір жігіт түртеді да. Бүйтіп кино көріп отыр екен. Экранға көрсетеді, мынау сен ба дейді. Қараймын, мен ана жерде. Иә, мен деймін ғой. Базар жоқ дедім. Мен как будто өзім қойып берген сияқтымын ана ше. Осыны көрсе, брат, ортасында мен шығамын деп. Ол да аңқау ма сөйтсе? Сөйтіп бір киноға түскенім бар. Сен стюардессадан орысша бірдеңе сұрағансың ғой. Сосын кино көріп жатқанда кинода вот это деді да. Вот это, примерно сондай орысшамен түскен шығармын. Но мен арманым киноға түсу, бір киноларда бүйтіп қандай рөлді ойнай алады деп ойлайсыңдар мен. Қараңдар. Злодейді ойнай аламын ба? Жоқ. Сен? Жоқ, мен злодей көрсем маған задача. Жоқ, сен псих злодейді ойнай аласың андай. Жоқ, ей. Енді. Өзің сияқты мен андай бүйтіп андай издеваться. Жоқ, білесің ба қалай? Мен бұларды өлтіріп тастаймын. Деп ше? О боже, этот сумасшедший, о, блядок, нас всех убьет. Деп сен. Білесіңдер ма қандай рөлдерді ойнай аласыңдар? Екеуің, сен, короче, главныйсың, сен Саша Белый секілді рөлдасың. Мынау сенің аңқау досың. И сен бұған задания бересің, бұл дұрыс түсінбейді, бірақ ақырында өзін орындайсың соны берген. Тупой еще тупее десе, короче. Ё-моё, тамаша. Ал енді ойнатындар алай. А? Ойнатындар ал. Пожалуйста. Болды, ит машинада келатырық. Құлағы бар ана машинаның. Эй, жүрсей сен айдасай. Праворульдік емес шығар. Жоқ, какие планы? Ограбленияға баратырық қой. Қайда баратырық? Ограбленияға баратырық. Мен айтам. Какие планы? Не, орысша сөйлеп отырық. Сразу орысша. Hey, Jenny. Қандай план? Бүкіл әлемге кино түсіріп отырық. Ағылшынша. Where is plan? Әлемге түсіріп отырық дедің ба сен енді? Where is деген қалай? План қайда? Present simple деп. Болды, how plan? Маск. Дұрыс қой, how plan деген дұрыс емес па менің де? How plan? План қандай? Біріншісі нормально болды. Where is plan? What's plan? What's plan? What's plan? Okay, where is masks? You should take masks. Where is masks? My masks. Where is you masks? Сенің маскың қайда? Hey, Ishak, you should take masks. Where is masks?
андай ғой сен рөлің. Маскалар қайда десе, мен маска кимеймін, мен түрімді өзгерте саламын. Енді тоқтай тұр. Қазір екеуі машинаны түсесіңдер да. Сен админ банкта админсің. Сендер екеуің келіп, мынаған өтірік бір-екі сұрақ қойып, алдау керексіңдер көресіз. Болды. Өтті. Машинадан шығасыңдар. Бірақ бір-біріңе түсіндіріңдер, машинадан шығып кеттік барайық деген. I don't have mask. I'm face change өзгертемін. Face change? How change, stupid? Деймін мен? No. You masks. Where is it? My mask. You should take my mask, stupid ass bitch. No. Ойбай, мынау тайландымский болып кетті ғой, а? No. 200 baht. О, маса ту маса жонмен everybody. Байланда. Бойна. Тайский массаж. Бойна. Больно. Where from? Рус күтіп отыр ғой, барсаңдар. Барайық, русский. Жұмысымен бітеді. Go. Go. You first. Көрсетші қайттан, go. Ограбленияға капец барады кетісі. Магазинге бар шыққан мамалар құсам. Болды, онда тоқта. Сен үстінде Сразу палево ғой мынау. Stupid деп мен сені ұрам. Спокойно жүрді. You first talk. I will talk. Yeah, you first. You sit and shut up. Okay. И біз отырамыз, и сен түр жасайсың примерно. Yeah. Мен сені ұрам қайт. I'm masks. Окей. Мейдан сөйтіп. He's Good evening, gentlemen. Jackie Chan. Даспеки Бога көргем. He is ауру, don't worry. No. He is дәстүр да қоясың. Go. Where is money? Yeah. Nice. мен охранник. Жоқ, сен тоқта, мен саған өзім шығарам. Мен охранник атамын. Сен сол жақтағы? Мен ұйықтап отқан охранник атамын. Жоқ, сен ол американский банк қой. Сен америкалық, ақ нәсілді, америкалық типичный әйелсің. О. Атын беріп қояқ, Розанда. Окей. What's up, guys? Мен ақылайым. Shut up. Деп ақылайсың. Where is money? Қазір тоқта. Нау, гытадан ғой, екі рет тепсең ақша шығады. Stupid. Кет баратын. Don't move. Yep. Микрофон жыртасың. Stop. Good night. No, good morning. Сен кәдім сексуально бұрылдың ғой досың. No, жатсың қарасай. Тілеген, сен мынаның бәрін демалып алу үшін ойлап тапсаң. Мойындай сал сұрау. Тілеген, егер қызық болып жатса, жерді үшіре тұр. Ой, ё-моё. What is money? Жіктер кино шығарайық шынымен. Соңында андай бүйтіп поклон жасайықшы. Төртеуміз шығып па? Кино бітті. Бірақ ауып кетпеңдер алдыға қарай. Өзімізді жеңіз, өзіміз жеп қалдық. Ризамыз айтар. Біле қуамыз, я. Ертең монтажда көреміз деп. Надеюсь, мынау касса жинайды. Мен тілегенді актер ретінде көрем. Мысалы үшін «Жизнь с Уве» деген киноны көргенсіңдер ма? Кім көрген? Содағы шал ғой, я? Ақыл айтатын шалдарға, кинода герой қаяққа кетерін білмей жатады. Бір бұрышта бейт маңдай. Аузында мынандай бір несі бар. Эй, парень, кто-то сказал пельмени. Бірақ текст сенікі ма пока? Біздікі тамақпен кішкене бәрі.
Кунг фу панданы ойлағам ғой. Кунг фу пандадағы пельмендер жегің келеді негізі ғой. тай кете Детский береді қылып жейді ғой ше. соңында біреу қалып тай кете береді ғой. Аха. Лапша, не лапша. былайынан төбелесейікші міне былайынан төбелеседі ғой пельмен ұстау үшін Тақ. Мен төбелеспеймін, былай алға. Сенімен бірге ше. Пельмен жегің келіп кетті. Андай пельмендер болушы еді ғой баяғыда. незаметно тамаққа тығып жібергенше біз Қандай пельмен? Мен кәдімгі пельмен болатын магазиннен алып келеді. Пельменнің плюсы бар, 10-ақ минут піседі ғой. иә Қалай риза болмайсың, е? 10-ақ минут. И оның бір минуты бар, сәл өткізіп алсаң, уже андай пельмен болады. Бауырым не болып қалды саған десем, ше қарным шығып кетті. Андай кейбір собранный пельмендер ұнайды маған ше. Қазір ғана качкадан шыққан пресс көрініп тұрады. Мынандай пельмендер тістейсің, андай четко бөлінетін пельмен. И майонез бен кетчупты араластырасың, соған батырып жеп, нанмен сорпасын. Сен онша емес тамақты да күшті қылып істесең. Онша емес тамақ жоқ. Онша емес жейтін адам бар, понимаешь? Ас болсын. Ол деген өнер. Жібер тағы. Мен өмір бақи ойлаған, мә пельмендер не деген жақсы жігіттер, әрқашан ризамын, подвать етпейтін, жақсы, средний, родной досым ғой андай ше. И жүрем, и бір күні бір жігіт тұрады да, мен мамам пельмен дайындады дейді. Мен ойымдадым жоқ, ол күн мен үшін естен шықпас күн. Үйіне кіріп қалсам, пельмен салат сорпасыз, и легенге қарап қалсам, қоңыр пельмендер какой-то. И прикинь, жареный пельменді көрсетеді ғой. Мен тұрам да, твою мать, что это? Мен анан бүйтіп алам, қызық екен. Сіз кімсіз? Мен сізді көрмеппін алдында. Отношенияларың күшті тамақпен. Сізді де майонезге батыра берсе бола ма дедім. қандай үркітіп алмай аккуратно сөйлестің ба Иә, андай. Иә, батыра ғой деді. Мен айттым, маған пресс шығып тұрған пельмендер ұнайды деді. Біздің плюсымыз бәріміз сондаймыз деді. Мен тұрдым да, мә не деген мықты дедім. Бет батырайын деп атқанда, қатты батырма, мен и так майлымын деді. Мақұл дедім да, сәл батырдым. Тістеп қалдым, фри құсап қытырлады. Шоқ қой менде ше, жартылеген жеп алып. Ұйықтап қалған соң. сен рататуй деген мультфильмдағы ана жігіт тамақ аузына салады да өткеніне оралады ғой, сол секілді описывать етіп бердің ғой бізге. Рататуй деген бөлек қой. Рататуй ең күшті, самый любимый мультфильм. Прекрасный мультфильм. Крисалар тамақ дайындаған. Ең любимый мультфильм. Міне ең любимый мультфильм және ең любимый фильмдерімізді айтайық. Адамдарға сол қызық болып қалуы мүмкін. Бәрі как раз Джим Керри только в словах қой. Джим Керри әшейін жүріп жындығыла береді. Болуы мүмкін дегенді күлкілі қылып айтады деймін да. Жаңағыдай кішкене назар аудартып алу үшін. Менен бастай бермейді. Сен басташы. Бүткіл сұрақ менен басталады. Сен бір байский мультик көргенсің ба? Бізге плюс-минус бәріміздікі бірдей болып қалуы мүмкін, сенікі деген қандай деген. Просто ол кезде жағдай жақсы, жаман информационный поле бірдей болды ғой. И неше анау Лесная братва деген мультик қой. Лесная братваның анау несі озвучкасы боледі ғой баяғыда блютузмен жіберетін. Шарик, хорошая собака, шарик дейтін. Білесіңдер ма? Такси команда деп басталады. Білмеймін, погоди көріп өскенбіз. Маған қымбат, сен ғана білмейсіңдер ма? Білеміз, есімде жоқ просто. Мен түсіндім Лесная братваның не апындайтын. Ол да бүкіл мультик тамақтың айналасында. Бәсе сондай бірдеңесі. До того анау белка жындауып кетеді да, чипсы жегісі келеді да, талдың несін алып сыртын сарып, андай, бұл чипсы ғой деп елестетіп жейді ғой. Мен айтым да сондай етім ғой. Пөпі тамақты елестетіп, басқа тамақ деп жеп. Ана, бүйтіп, немене, штанга көтерген кезде блины қылып елестеті. Ана, сол белка басқа жануарларды пайдаланады ғой. Өзінің мақсаттары үшін. Енот пайдаланады. Белка добрый болады. Белкаға энергетик береді. Ртуть сияқты жүгіреді. Ртуть. Люди Икс бро не смотрел, что ли? Блин, отстой. Вау, тинейджер жека пайда болды, тинейджер. Марвел үшін до конца. Марвел. Новый Марвел емес, соңғы таныспен болған суетамен бітті ғой бәрі. Железный человек. Ең сүйікті героин кім сол Марвелда?
ең Халық сүйікті па? Человек-паук. Человек халық десе. Человек-паук топчик қой, мә андай кәдімгі, бірақ тупой адам ғой. Сонша күші бар, жүреді тығылып, мектепке барып, вертиковать етіп. студент Человек-паук болып кетсең болды ғой, шықтың ғой, ей, мен Человек-паук! Вау деп. Бүгінден бастап! Иә. Бүйтіп сол жіберіп фу еткізіп бір фото алып. Бұны ешкімге айтуға болмайды, ертесіне рилс түсірейін деп тұрсың ғой. Барлықтарыңызға сәлем, мен қалай Человек-паук болдым. Бір күні паук түстеп алып, енді мынаны қараңдар деп ше. Мен бүгін мынанша метрге жеткіземін деп стрим жасайтын сияқтысың ғой Человек-паук. жоқ даже если жасырынған күннің өзінде Кім? Человек-паукты Человек-паукты жасырғанның өзінде мен Человек-паук болсам ба? Соны айтып жатсың ба? Ты хочешь подколоть, как я буду смотреться в костюме? Если... Чисто жерде жүретін ше. Нет, жерде емес, прикинь, я на паутине вот так буду лететь. Что, паутина, жіберіп, сосын барып секіретін. Үзіліп кетпесін. жоқ бүйтіп ам пәтағап бүйтіп деп кетіп бара жатады да былайдан Человек-паук не болды үзіліп кетті тағы. Бірақ мен ол туралы айтып өткен жоқпын, өзім бастадым да Жә, негізі ол сен. Ойбай, не, ашинен шығарған нәрсе. Жоқ, сені буллинг жасайын деп жатқан жоқ. Жека, сен сондай нәрселерге дайын болып отырсың уже. Не дедің? Айта бер. жоқ Қазақстанда если Человек-паук болса деймін да, ол даже жасырынған күннің өзінде примерно қай жерде шығып жүргенін білуші едік дегенім ғой. Ондай көп емес қой бізде зданиялар ондай. Строго Рицкалтың қасында. Астананың примерно Бәйтеректің левый үстінде тұр. берегінде бір 5-6 жерінде сол жерде айналып жүруші еді ол. Қалған жерде жаяу кетіп бара жатады да просто. Бандиттар просто чубары жаққа, правый жаққа кетеді. Самый главный мына жақта ұрламаймыз, мына жақтарда. А так вертяқ қой, жаяу жүгіріп кетіп бара жатады. Еще суық, анан аяқ киімі жоқ қой. Носки сияқты ғой аяқ киімі, вертяқ. Сен героин кім сүйікті? Маған бала кезімде ана Люди Икста наоборот, Марвелдағы или сұрап отырсың ба? Люди Икста ана көзбен ататын аты кім еді? Көзбен ататын? Жылан жігіттер бар ғой сондай көзбен. Циклоп. Циклоп па? Циклоп ұнайтын. Қатты андай көзмен бүйтіп, мен де очки киіп жүретінмін үйде. Үйде шешіп қалатын. Ойбай, жында. Мынау бір 2 жыл бұрынғы емес қой, а? Баяғы ғой, а? Өткенде что-то гримерка кіріп қалсын бүйтіп тұр. Бүйтіп ашымен кетем да еще. Бүйтіп магазинге бір жерге нанға жібереді ғой, бүйтіп кетем да. Алдында бір жігіт бір кетеді ғой. Қазір аш киім шешсең көресің ғой. Сен бүйтіп кей кезде бүйтіп аламын да шешемді былай деп адамның үстіне бүйтіп секіртіп аяп бүйтіп. Просто андай воображениеға чисто жұмыс істейсің ғой. Сондай болатын. Күшті жақсы көретін. Көзден лазер деген мен үшін өте супер способность ретінде көрінетін. Санч. Росомаха ұнайтын еді. Регенерациясы кайфта. Иә, Росомаха тоже. Все, маған Доктор Стрэндж. Сонымен біттік. Доктор Стрэндж неге Бой нәрсе істей алады ғой. Марвелдағы ең топовый персонаж Железный человек қой, негізі мойындау керек қой. Иә, ол енді. Өмірге жақын персонаж ғой, просто ол ше кайф. Өмірде сүреді. Шын адам болғаннан кейін. Костюм киеді, там туда-сюда. Ақшасы көп. Жаңа мультфильмнен, мен мультфильмді айта салайын енді. Баяғыда ана білесіңдер ма? Бір маймыл көп, маймыл баласы бар. Да. Автобусқа мінеді, мына жағына Ең соңында ең кішкентай сүйкімдісі бар еді ғой. Голый жүретін. Сол маймылдың папасы қайда вообще? Вахтыда. Кішкентай кезден негізі дұрыс емес установка беріп тастаған, не? Жоқ, бізге нормально болды. Біз мама сестренка үшеуміз көрдік. Біз тема. Просто маған да нормально, батялар жоқ тоже неде шығады. Сол маймылда батясын вообще көріспей ма? Жоқ па сол мультфильмде? Қайда ол вообще ешқайсысы осы жерде отырған қызып іздемедіңдер ма? Қазір ойланып отырмын да, батясы қайда вообще? Неге ол? Қаншама бала, ол вообще бір әкеден ба ол? Зоопаркта жұмыс істеп жатқан шығар ол. Жоқ, ана кім сияқты ғой? Том и Джерри сияқты ғой, ана тізесіне дейін көретін ғой. Том и Джерридағы әйелді айтамын да, иә, тәпішкесімен жүреді. Иә, тізесіне дейін көресің ғой. Бір сериясын көрдіңдер ма? Түрін көрген? Кейін TikTok-тан былайнан бірақ сондай ролге түссен, иә? Прикинь, тізең аяғың ғана түсетін ба? Аяғымен күлдіріп түсесең ше? Уи-уи деп. Саусақтарын бит па? Кешір. Все, онда сіздерге бір фильмдер айтайық, сіздер соны үйге барған кезде көріп, вау, не деген күшті фильм екен деп бір обсуждать ететін. Иә? Иә.
мысалға менің ең жақсы көретін киноларым біреуі названиясынан немелер продакшнда названиясынан қателескен атауынан киноның, бірақ киноның өзі топовый кино. Boyfriend из будущего деген киноны көргендер О, мен көргем. Өте топовый кинолардың біреуі ғой. Мә, не деген мақта кино. Менде будущего из бойфренда дейтін кино. Отчаянные домохозяйки деген сериалды көргенсіңдер ме? Ана чынды? Отчаянныйсыңдар ма сендер? Кімнің күйеуі? Кім еді? Дарвин. Жоқ, Габи құрсын ол, мейлі. Джамиля. Габидің отчимы ужас, иә? Габидің отчимы ужас. Сосын ана ең мықты параның аты кім еді? Жан сен отсың ғой? Линет пен Том сорлы жүрген. Нап нормально жүріп соңына қарай не қылды? Вообще, Том идиот. Ең мықты семья сол. В общем, отчаянные домохозяйки деген андай бір детективный сериал. Барлық подружкалар бір көшеде тұрады. И суета ғой, бір тыныштық жоқ. Если сендерге отчаянные домохозяйки ұнаса, онда почему убивать женщины көріңдер? Мен әйелім 2 ай болды маған соны көрші деп. Почему убивать женщины ма? Почему женщины убивают шығар? Аха, почему убивают женщины? Қалай? Орада чердің ғой. Почему женщины убивают? Главный барлық сөздер айтылды ма? Айтылды. Убивает бар ма? Бар. Женщины бар ма? Бар. Почему бар ма? Бар. Пусть проживает свой гнев, это нормально. Сұрақ белгісі бар ма? Бар. Рус сен қандай мажор деген сериалды айтайын деп отырсың ба? Чисто сондай нәрселер сен андай түсінбейтін шығарсыз басқа нәрсе. Жоқ, қыз жібек қараңдар, короче. Дұрыстап, қазіргі көзбен қайтам дұрыстап қараңдар. Типа Бекежандікі дұрыс деп отырсың ба? Иә. Жоқ, ойта American Gangster деген кино өте қатты ұнайды маған. Дензел Вашингтон. Каждый раз айырылысып отқан кезде қайттан қараймын соны. Патологейшн ғой. Гейшн патолог. Маған Роберт Де Нироның ойнағанын ұнайды анам бандит. Жоқ, сен ұқсайсыз Роберт Де Нироға. Мен ба? Қарсы? Как раз бір жағы істемейтін еді ғой. Ол Сильвестр Сталлоне. Жоқ, Роберт Де Ниро бүйтіп сөйлейді. Ол Сильвестр Сталлоне дейді. Оң жағын сөйлейтін ғой дейді. Бізге сол оң жағын ғана көрініп тұр да. Терминатор шыққан кезде мен жүрегім тоқтап қала жаздаған. Была такая тема? I'll be back деп. Жоқ, мен үшін ең үздік фильм, мен үшін ең үздік. Ең күшті, ең ұнаған деп айтпай ақ қойын. Титаник қой. Титаник. Өйткені Титаниктан бастап мен білдім кино деген нәрсе бар екен жалпы. Оған дейін просто нәрселер болып жатады, бірдеңесі болады. Титаник деген прям кино еді ғой, анау прям. Не деген объемный сандай бүйтіп. Мен соны мамамен көргем, мама, папа бәріміз бірге. Соны көріп, бір моментте ананы сурет салатын моменті бар ғой. Твайма қайқа қарарын білмей қалатсың ғой. Мен сол жерін ғана көргем. Бәсе, Титаник қарап атсам, тура сол моментінде папа. Жатаме. Не болды? Мен кішкентай кезімде суретші болғым келген. Десең. Кейде болады ғой бүйтіп жауып қойған кезде ортасына арасында бір сызық қалып қояды ғой. Тек қарап отыратын. Сызықтан ол ғана көрініп тұрса ше. Кешіңдер. Ана советский кинолар көресіңдер ғой. Көрдіңдер ме вообще советский кинолар? Ішінде неше түрлі андай мағынасы мықты кинолар бар ғой, білесіңдер ме? Түсінбеген. Мысалы, Курьер деген киноны жақындаған отырып көрдім. Іші рази қой. Курьер советский? Советский кезде курьер болмай ма? Ол кезде почтальон емес пе? Со зат таситындар андай курьер деп аталатын шығар енді сол кезде. Доставка. Жас жігіт туралы кино, көрсеңдер өкінбейсіңдер, айырат. Давай көрсеңдер, өкінбейсіңдер дейтін онда киноларды пытырлатып айтып тастайын ба? Иә? Уроки фарси көрдіңдер? Такси көрдіңдер? Уроки немене? Що, шапалақ ұра бермеңдер? Уроки немене? Фарси. Фарси урок емес па? Жоқ. Ана неше барананмен ойнайтын кинода. Whiplash. Ё-моё, Whiplash, орысшасы удержимость. Одержимость деген есте тағы бір кино бар. Ол да күшті. Анау романтический екіншісі. Или сендер оны көрмегенсіңдер ме? Титаниктан кейін профдеформация кеткен сияқты сен.
сол жанр полный қарап шықтым. Короче, айдалып келгенде Джеки Чанның «Кто я» деген киносын көргендер бар ма? Мә, тең жартысын вообще көрмеген «Кто я» дегенді. Ана, білесің ба? Біреудің аузын ана жылан шағып алады ғой. Соны бүйтіп бүйтіп сорып алып тастайды да өзінің тілі ұйып деп сөйлей алмай қалады. Есімде, бірақ кішкентай кезде көргенмін. Қош, «Кто я» қалай? Сендер бірақ «Кто я»ны қалай? Қай жылғысың сен? 95. 95-сің. Енді 2 жасқа кіші кезде көргенмін да мен. «Кто я» деген киноны қалай? Жоқ, может, «Кто я»? былай істейміз, біз келесіде жас жасымен отырамыз. Мен ең жаспын бұл жақта. Иә. Мына кісі вообще 42-ге келіп қалды ғой. Жоқ, 84. Рус 35-те. Ақшаның құдіреті ғой, қартаймаған ғой, қараш. Және де Бетіне қияр салып, айналасы ана майонезі ба бірдеңемен оралып солдай жататын секілді дейді. Я байқа, сен рус екеуің бір комнатада болмаңдар, бетінде қиярлар жеп тастамасын. Мынау енді бет алды удар болды деп ойлаймын атынан. Андай, просто бүйтіп ұрып жібересің. Дорогие толстые друзья, қалада аңсағанды көрсеңдер. Олар қуып жете алмайды мені десе. Сіздермен бірге болған не әңгіме жобасы, келгендеріңізге көп рахмет, қош сау болыңыздар. Не әңгіме